Рамазан айынан соң араға 70 күн салып, құрбан айт мерекесі келіп жетті. Бұл күндері жасалатын еңізгі амалдардың бірі құрбандық шалу. Ал әл-ауқаты төмен жандарға құрбандық шалу міндет болып саналмайды. Тек шынайы ниетпен дұға жасауы қажет дейді Солтүстік Қазақстан облысының бас имамы Хамзат Қажы Мұратұлы. Енді құрбандық деген сөздің мағынасы жақындау деген сөз. Сол үшін Аллаға біз осы құрбандық арқылы басқа бір мұсылманның жүзіне қуаныш сыйлау арқылы біз жақындаймыз. Бұл енді әлбетте тек қана үлкендердің ғана мерекесі емес, бұл бала шағанда мерекесі. Сол себепті әрбір ата-ана өзінің немересіне, балаларына сондай бір сый жасайтын болса, туыстарына, жақындарына сый жасайтын болса, білем, мынау негізгі құрбан айттың бір көрінісі болар еді. Құрбандық шалған кезде жағдайы келетін адам құрбандық шалады, ол кез келген адам құрбандық шалмайды. Енді ол бірақ егер жоқ, мен осындай бір сауап үшін шалам деп жатса, енді оған ешкім тосқауыл бола алмайды. Айт намазынан соң құрбан шалушылар жылдағыдай жұмысшы кентіне асықты. Мұнда мал сататын және соятын арнайы орын құрылған. Тұрғындар қалауына қарай малдарын таңдап алып, құрбандық шалып жатты. Қой бағасы 50 мыңнан басталып 80 мыңға дейін жетті. Құрбан айт қайырлы, құтты болсын. Мынау бәріміз осы қазақтың ұлы мейрамын тойлауға жарасын. Енді біз мынау осы неге базарға қой алуға келдік, құрбандық шалуға. Мысалы қой көп, таңдап алуға болады екен. Биылғы мерекеге орай 500-ге жуық мұқтаж отбасыға көмек көрсетілмек. Оның ішінде су тасқынынан зардап шеккен жандар да бар. Сондай-ақ құрбан шалуды онлайн түрде өткізуге де мүмкіншілік туды. Ол үшін құрбан2024.kz сайты арқылы кіріп тапсырыс беруге болады. Ерлан Жұмахан, Анатолий Белановк, жаңалықтар қызметі.